Мемлекет басшысы жұмыс сапарымен Түркістан облысына барды. Қасым-Жомарт Тоқаев аймақтағы білім беру, мәдениет және спорт нысандарын аралап көрді. Сондай-ақ бірқатар кәсіпорынға барады. Өңірде жүзеге асырылып жатқан инвестициялық жобалармен танысады деген жоспар бар. Түркістанда жүрген әріптесім Бекзат Аманов толығырақ тарқатады. Түркістан қасиетті киелі мекен, тасын түрттен тарих сөйлейтін аймақ қазір қанатын кенге жайып келеді. Президент ауқымды жұмыс сапарында өңір серпілісіне септігін тигізетін бірқатар нысанды аралауды жоспарлап отыр. Қасым-Жомарт Тоқаев киелі өңірге табан тірей салысымен Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне зиярат етумен бастады. Тегі түркі жұртына ортақ рухани ұстаз бен өзге де тарихи тұлғалардың рухына тағзым етіп Құран бағыштады. Түркістан халық тығыз орналасқан өңір. Мұнда 2 миллионнан аса адам тұрады. Тұрғындар саны күннен күнге артып келеді. Тиісінше аймақ аз уақытта қанатын кенге жайды. Бұл жер қазір тарихи ғимараттармен ғана мақтанатын көне шаһардан жаңғырған заманға айналды. Зәулім әрі әсем ғимараттармен қатар түрлі әлеуметтік нысандар да бой көтеріп жатыр. Әсіресе мектеп құрылысына баса мән беріліп келеді. Биыл апатты және үш ауысымды оқу ордаларының мәселесі толығымен шешіледі. Білім сапасына да назар ауған. Оның үстіне өңір тек туристік орталық емес, біртіндеп өңдеу өнеркәсібі дамыған аймаққа айналып келе жатқандай жергілікті атқамінерлер алдағы 2 жылға 145 жобаны іске қосуды жоспарлап отыр екен. Оның құны 2,5 триллион теңгеге жетеді. Ірі зауыттардың алды қазір өнім шығара бастады. Биылғы жылы 59 жобаны іске асырамыз деп жоспарланған болатынбыз. Жалпы сомасы 142 миллиардтан астам. Соның ішінде қазір таңда 25 жобамыз іске асырылып отыр. Жалпы сомасы сол 76 миллиард теңге құрайтын. Нәтижесінде жаңадан 800 орыннан астам жұмыс орны ашылды. Жауаптылар әр инвестормен жеке сөйлесіп, қолайлы жағдай жасауға ұмтылып жатқанын айтады. Осылайша өндіріп қана қоймай, өңдейтін өңірге айналуы мүмкін. Бұл өз кезегінде мыңдаған жұмыс орнын ашып, экономикаға серпіліс әкелмек. Түркістаннан Бекзат Аманов, Еділ Ермекбаев, Дулат Ентебеков, 24 кезде.